көрсетемізді. Әкем үш ағайынды болған екен. Үш ағайынды болса, үш ағайын ішінде екі оның қатын тұмап, біреуінің қатынна, бірақ көкем тұмып та қайып тұмыстан қатты. Осы айдың мені Шығанбай, Шығанбай деді? Иә, солар. Шығанбай, Шығанбай, Оралбай үш ағайынды ғой. Соны біреу ақты. Біздің көкем тұмып та басқасы, ана екеу тұмыстан. Біз апам барып беретінде. Сөз жаңа үлкен шешемізді жеме бістерін дейді жаңағы. Сен балаңа қарайын ба, сонда төрт балам бар дейді жаңағы шешеміз. Төрт балам бар дейді, көкемден үш жасын ба, төрт жасын ба үлкен болу керек жаңағы кісі. Ана бұрын отан малы балалар ерте туады деп жаңағы өзінен үлкен қыз алып береді екен ғой. Бағы үшін соң. Сосын жаңағы сөйтеді екен, сөйткеннен кейін жаңағы көкем бейшара. Жаң қыз ал дейді жаңағы, оразы отыр, жас шешеміз отырады. Иә, үлкен шешеміз. Маған кім қызын береді, өзіңіз деп ат бермесең деп сөйдеп көкем. Сөйтсе жаңағы құмаңлай өзі, қай жерде қыз бар десе, естіп атпен шабуыл деп іздей беріпті ғой өзі. Іздей беріпті. Соған ешкім білмей ұрсып жіберді дейді, өзіме дейді, ұрсып жібереді дейді. Содан сосын жаңағы табор жағында бір жерде бір қыз бар, өзі өмір қысса таудан түспейді, жейтіндері аңның еті. Соның үйінде бір қыз бар, берсе сол қызын береді ау деп сөйтіп. Біреудің есігін бар. Иә, осы балтабайлық несі әулеті ғой. Соның сосын жаңағы есік алып, қасымызға бір жігіт ертіп алып, әкем үшеуміз кеттік кетті, құндақ сауыл балам бар деді жаңағы кісі. Араға бір қонып бардық дейді, бір қызының аузына қонып тұрдағы ар жағына теріскен екен олар. Ар жағында. Соны қонып бардық, бастап төрт ұйықтаған екен дейді. Сосын дүйсенбайды үйі қайсы деп дейді, мына үй деп айтты дейді. Қондық дейді, қонғасын басымыз жаңағы әйел шай қойды дейді, ет тасты дейді, ет жүріп шай іштік, рақаттанып жаттық дейді жаңағы. Азанда қайтатын болдық дейді, азанғы шайды ішіп отқанда. Қанды балалар шырағым, неғып жүрсіңдер, қаяқтан жүрсіңдер, қаяқтан келе жатсыңдер деп жаңағы кісі сұрады дейді. Сосын осындай осындай деп жаңағы көшем бәрін, ана екеуі үн жоқ дейді, мен өзім айтып жатырмын дейді жаңағы. Соған сосын жаңағы айттым дейді, ай, саған кім қызын береді, өзің жап жассың өзің, неге алып бересің деп айтты дейді. Осындай үш атам бар, үш енем бар, мал бар, бала шағам бар, еш соның бәріне мұрша беремеймін, қараймын сосын, әрі сыңғыл қыламын, әрі сыңғыл қыламын, әрі қол қанат қыламын, балалар қарап тұрса да деп іздеп жүргенмін деп айттым дейді. Сосын нелдің қызсың өзің? Неге апарасың деп жаңағы кәрия кісі ұрысты дейді. Недегі Қызылордадағы марданның қызымын деп айттым дейді. Қайсы мардан? Кім мардан? Бәленше деген. Ойбой, сор қайнаған ау. Не қып соншама саған? Деп айтты дейді. Қайтеме? Иә, өзінің сіңлісі енді жаңағы ағасының қызы екен. Жаңағы үлкен шешеміз. Ағаларының қызы шықты. Сосын енді шырағым амал жоқ, саған берейін, әрі қыз қылам, әрі қол қанат қылам, бағам қағам деп осын қызым жас жасты болса берейін деп уәде қылып қой жаңағы дейді. Сосын жетті ертіп мал алып қайтпақсың, өзі үшеу барған бесеу болып кетті ғой. Келді бір күн қонтыса жаңағы жігіт ертеңіне малды жазымысын беріп жіберіпті ғой, екі қыздың малын беретін болған екен. Сосын енді қалғанын қыз әкелесін алып кетесің деп бір қарасын, майда қарасын деп майда қойын берді, әр қарасын келін той өткеннен кейін той жеге алып кетесіңдер деп сөйтеп. Сосын балды алып кеттім, бір айтқан күнде бардық дейді. Жоқ, барсақ қыз баяғыдай емес, тіріліп қалыпты дейді. Киіндіріп қойыпты дейді, әпіл тұрып көзге түсіп жаңағы қыз. Он бесте екен, бірақ жас екен жаңағы қыз. Содан ұзатып жаып келдік дейді, келгеннен кейін сосын жаңағы қанша баласыз? Баланың үстіне өледі сонда? Бес баланың үстіне өледі сонда. Бес бала. Бес бала, кемпір мен шал, ода бала, малы бар. Жаңағы екі қайнағасы ма қолында дедің? Атасы ғой. Атасы. Үш атасы ғой, үш енесі үш атасы бар. Үш енесі үш атасы. Соның ортасын жаңа балалар бар, мал бар бір жағынан. Мал көп. Не мал көп. Соның сосын жаңа қызды алып қайт кеп той істеп сөйтіпті. Сосын тойдан той өткесін жаңағы елді жігітке тағы қағымалын бәрін беріп жіберді.
Басында айтады екен шешеміз. Бірдей ішкізесін, бірдей жегізесін. Мақұл дейді екен. Оған айтқан өдесінде тұрам болған. Кел тауып деймін ау жаңақ деймін. Соған сосын жа келін дейді, бүгінгі өттен әкең дейді, бүгін жоғы ертеңілік деймін, ертең жоқ дейді жаңақ. Бұл бір ай дегенде бағдым дейді. Барсам дейді, өден осын деймін үстінен көріп өн жылы бағдым дейді. Сонда қамшын алды, бұра бір дейді. Үйгі зорға деп келдім, арасалайтын бір әрінің кетінді дейді. Үйгі... Сауа бол сізге деймін айтам. Өзіңіз не қып тұншыма деймін айтам. Жер жағының бәрін кезе бергенше. Сауа бол жоқ сізге деп деймін. Әкем көріп дөкірсін дейді. Ой, құдай. Қой жаңағына өзің айтқан өзің обалдық деген бар. Әкемізді жаңа шешемізді теңілік алмай қойып қой сосын жаңағы.